Ақтөбелік Игорь Лигужа жылына 20-ға жоқ жанда жалдан құтқарып қалады. Қарапайым кәсіпкер студенттік шағынан қан тапсыруды әдетке айналдырған. Айта кету керек, облыстағы медициналық мекемелерде қанның құрамдас бөлігіне сұраныс биыл 70%-ке артқан. Бұл өткен жылмен салыстырғанда жоспарлы операциялар санының әлдеқайда көбеюімен байланысты. Игорь Лигужаның қаны сирек кездесетін 4-ші топтан. Сондықтан мұндай донорларға облыстық қан орталығы әрдайым мұқтаж. Алғашында жолдасының дертке шалдыққан анасына көмекке келген жан, артынша қан тапсыруды азаматтық парызым деп шешкен. Сондықтан ақтөбелік донор медициналық мекемеге жылына 10-шақты рет бас сұғып тұрады. Қан орталығының мамандары кегезде аяғасына шақырып қалады. Қан жүкті әйелге немесе ауыр дертке шалдыққан жандарға операция кезінде қажет боп жатады. Ондай уақытта бірден жетуге тырысамын. Бас тартуға болмайды. Егер менің қаным біреудің өмірін сақтап қалса, маған одан артық сый жоқ. Былтыр жоспарлы операциялардың азаюына байланысты қанның құрамдас бөліміне сұраныс төмендеген. Сәйкесінше донорлар да сирек бас сұғатын болды. Алайда жыл басынан Ақтөбедегі қан орталығы 3800 адамнан эритроцитпен плазма алған. Бұл әзірге өңірдегі ауруханаларды қамтамасыз етуге жеткілікті. Күніне шамамен 50 құтысын емдеу орындарына жөнелтіп отырады. Ірі кәсіпорын жұмысшыларынан қан алу бізге өте тиімді. Себебі әр донордың денсаулығын бақылап, әрдайым тексеріп отыруға болады. Дер кезінде қажетті азаматты жұмыс орнынан табуға болады. Бұл қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін қажет. Зертханалық бақылауды да оңтайландырады. Дегенмен қан орталығы еріктілерге де мұқтаж, себебі қорды тұрақты түрде толтырып тұру қажет. Бұл орайда волонтерлердің күнделікті атқарып жүрген қызметін атап өту керек. Орталық тұрғындар арасында ақпарат тарату бойынша жастармен бірлесе жұмыс атқаруда. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24.